Баршаңызға сәлем бердім, құрметті қазақстандықтар. Ұлан екемізге режиссер келіп айтты. Ұлан, сенің жұбың басқа? Балжан, сенің жұбың басқа болады. Ұлан екеміз бір-бірімізге деп қойды. Мен қазір Балжан Бидашпен ойланыңыздар. Балжан Бидашпен ән айтайын деп жатырмын. Мен қобыландыдан қорқам деп, қазылар алқасын қатты аямай қояма деп. Қорқыныш жоқ. Шатасып қаламау, даусым жетпей қалады-ау деген жоқ. Жетпей атса дағы да жеткізетті. Балжанның шығармашылығымен танысыппыз, әндерін тыңдап жүрдік. Оқыған мықты тоже профессионал әнші ғой. Маған қобыландының шығармашылығы қатты ұнайды. Мықты талант иесі ретінде жақсы көремін да. Құрметтеймін. Театр актері және кино да актері. Жақсы әнші ғой негізі жалпы Балжан. Ол да профессионал. Сондай бір мүмкіндік келіп тұрған кезде екеуміз де сахнада бір сондай орындауды көрейік. Қызық болуға отыр. Мен Балжанмен қазір қалай болатынын көреміз. Көрейік енді, қызық болсын бір жұбымыз ауыстырып. Бұл жұпты да көрейік. Қарсы алыңыздар. Сахнада Балжан Бидаш және Қобыланды Болат. Жазира жасыл кілем өрнектеген туған жерге дариға жер жетпеген сар жайлау кең өлке әлдилей берсен деп келем, аңсап келем сағыным. Балжанның көңілі түсіп тұрған сияқты. Сар жайлау. Саумал болат балдайдарым, салқын заман бауырларым, саялаған кел туған жер. Сағындырған сәр жайлауым, саумал бұлақ балдайдарын, салқын саман баурайларын, саялаған кеу туған жер. Сағындырған сәр жайлауым. Арбаса! Мықты айтып атыр, керемет бірім. Бірақ мұнағыз қайтар көрек сәқті ауылға. Құтырайын деп тұрғам? Саумал болат болдай дәрім, салқын саумал баурайларым, саялаған бел туға жер. Қобыланды Болат, Балжан Бидаш! Қошеметтеріңіз аймаңыздар. Біздің өнерпаз жігіттерге де қол соқ, қоя көп рахмет. Сіздерге браво, тамаша, тамаша. Ал, жаңа жұп, Толқын ханым. Өте жарасынды жұп болды. Шыныменде Қобыланды мен Балжан осы басынан бастап бірге жұмыс істеп жүрген адам құсап, кәдімгі өзі сондай бір пісіп, көздеген жеріне жеткен осы әнді жақсылап тұрып, дайындалып, алып кеп тұр, өте жақсы, өте жарасымды, мына атмосфера, сосын мына дауыстары да сондай
бір-біріне келіп қобыландының қандай керемет қоңыр дауысын естідім дәл осы әннен. Енді жарасымды жұп деп айтсам дағы, бірақ та бәрібір енді иә, қобыландыға қимаймын деп. Сол күлкінің қасында қалдырайық барлығын. Дұрыс айтып отырсыз деп. Қайт үйіңе дегендей сондай сөз айтқым келіп тұр. Қашпа. Иә, мен ыстық бауырсақ күтудемін деп. Тұрғышбай мырза. Жақсы өтті, өте жақсы. Екеуіңде қазақи жаңағы намыспенен, қазақи ханменен саржалауға деген ұлы махаббатты үлкен жаңағы гимн ретінде айтып шықтыңдар, әдемі. Бірақ енді айналайын, Балжан, сен қой ондайды ана балаға қайтшы. Біз кәдімгідей уже қалың малын алып қойдық, сөйлесіп қойдық қой. Мен құдалыққа барып келдім. Дегенмен енді қалай болғанда жассыңдар ғой, бір бірлеріңе әдемі келісімді, сонда үйлесімді жұп болдыңдар. Әндеріңе рахмет, өздеріңе де рахмет, сендердің жүректеріңе ұялаған өнерге де рахмет. Аман болыңдар. Мың алғыс пікіріңізге. Мейрамбек мырза, түйіндеп жіберсеңіз. Бұрыннан шында да екеуі жұп болып айтып жүрген сияқты болып елестетті маған. Балжан қайта осылай шаттанып, жайлауды көріп, қуанышты білдірген сияқты болып елестетті маған. Иә, соны сездім. Саржайлауға, жайлауға барған кезде өзіңнен өзің көңіленбейсің ғой, өзіңнен өзің шаттанасың. Сол үлкен қуанышты екеуі де бере білді. Қалады қалмайды енді өздері шешер, бірақ дегенмен екеуі бұрыннан айтып жүрген сияқты бір-біріне жарасып қалды. Рахмет. Рахмет пікірлеріңізге, құрметті төрешілер. Бағасын әдеттегідей бағдарлама соңында білеміз. Ал шешім қобыланды да қазір. Қобыланды болады Балжан Бидаш. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Е, туған жер, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Сағындырғасын жайлауы. Құралай екеміз күшті. Әсер алдық. Сіз бірақ Тұңғышбай ағаның айтқанын естідіңіз ғой, ә? Сосын айтып беремін. Қайт деді сізге, де? Жоқ, енді мына жерде сіз де қызықсыз. Мен шешуім керек қой. Бұл негізінде бізде бір эксклюзив жасағым келіп отыр. Мен Құралай мен Бидашпен үшеуімен шығып кетемін деп отырмын. Қалжыңдаймын. Дегенмен де енді бұл дуэт мен үшін ерекше болды. Қобылан деген шығармашылық адам болғандықтан сахнада бір бірімізді бірден сезініп кеттік. Бізде дайындық өте аз болды. Сондықтан жақсы нөмір шықты деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де Тұңғышбай аға айтты ғой, үйге қайт деп. Қайтамыз ба десе? Қайтып тұрсың ғой.